Ал АКШ-тың жаңа Англия өңірінде қарлы боран ойран салып жергілікті тұрғындарды қыспаққа қалды. Аймақта үш күннен бері қар толастамай тұр. Ақұлпаның қалың түскені соншалық электрсымдары үзіліп, 200 мыңнан астам адам жарықсыз қалды. Сөйтіп жаңа Англия тұрғындары ризашылық күні мерекесін білте шаммен қарсы алды. Қалың қар салдарынан жолдар жабық. Өңірдегі арнайы қызметтер көшелерді тазалап үлгермей жатыр. Сол себепті электр желілерін жөндеу қиынға соғуда.